Ассалаумағалейкум ағайын. Таң жарық болсын, құрметті көрермен. Бүгінгі бағдарламада өмір дейтін тоғыз жолдың торабында екі жасты тоғыстырар неке қию рәсімі туралы және де Қараша еліне ұрпағына қалдырған Абайдың қара сөздерін сонымен қатар қаламыздың көшелер туралы да айтатын боламыз. Оны сіздерге экран арқылы оңтайлы етіп жеткізу үшін пайдалы қызықты ақпараттарды сәтті күн болсын бағдарламасы ұсынып ұжымымыз бар күшін салатын болады. Назарларыңыз бізде болсын. Иә, ал ең бірінші осы істерге кіріспес бұрын денемізді ширатып алайық. Олай болса таңғы жаттығуға кезек береміз. Дос күнде жаттығу деп жүреміз, бірақ осы жаттығу деген нәрсе қайдан шыққан? Еркеш, сен бар ғой негізі ойламайтын затың жоқ қой, бір қазбайтын, айтпайтын затың. Жақсы, олай болса мен оның жауабын мен саған айтып берейін. Жалпы таңғы жаттығу дегеніміз өз кезінде гимнастика деп аталған екен. Және ең алғаш рет грек елінде біздің заманымызға дейінгі 8-ші ғасырда пайда болған деседі. Енді бұл ертеден бар зат қой, енді тарих беттеріне ғылымдар сол кезде бекіткен көрінеді. Оның үстіне гректер дене ширата жаттығуларды олимпиада ойындары үшін күн тәртібіне енгізген көрінеді. Енді ойлаймын, біздің қазақтар баланың мықымы берік болсын деген мақсатта түрлі жұмыстарды байланысты осы дене жаттығуын енгізген тәрізді, иә? Ол үшін ешқандай олимпиада және жарыстар себеп немесе сылтау болмаған. Иә, оның рас. Бірақ енді осы таңғы жаттығу туралы біраз зерттейміз де, оның өзін жасауды ұмытып кетіп жүрмейік. Олай болса, құрметті көрермен, таңғы жаттығуға кезек береміз. Қайырлы күн, құрметті қарағандылықтар. Бүгін біз кезекті таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Яғни бүгінгі біздің жаттығуларымыз белдің және арқаның, жалпы аяқтың бұлшық еттеріне арналған. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Яғни бастайық. Біздің бірінші жаттығу, яғни қолды кеуденің алдына қоямыз. Осы жерде белді қозғалтпаймыз. Міндетті түрде, яғни тек қана корпус, яғни дене ғана қозғалады. Яғни бірінші оң жаққа қозғалыс жасаймыз. Содан кейін сол жаққа. Өте қарапайым қозғалыс, ешқандай қиындығы жоқ. Яғни бұл белдің, яғни омыртқаның жалпы қозғалысын жақсартуға, белдің және де алдыңғы іштің бұлшық еттерін шынықтыруға көмектесетін жаттығу болып табылады. Яғни осылай 20 рет жасаймыз, оң жаққа 10 рет, сол жаққа 10 рет жасаймыз. Демалысымыз бір қалыпты. Яғни дем аламыз, дем шығарамыз. Жақсы, аяқтаймыз. Келесі, яғни келесі бізде біздің ішкі іш бұлшық еттеріне арналады. Яғни ол косые мышцы живота, яғни жаңғы, яғни іштің бұлшық еттеріне алынады. Яғни оны қалай жасаймыз? Екі қолды екі жаққа созамыз максималды түрде. Бірінші, осы қалыптан қолды айналдырамыз. Және де оң жаққа максималды түрде созылуға тырысамыз. Келесі жаққа созыламыз, орнымызға қайтып келеміз. Жақсы, дәл осылай. Тағы да қайталаймыз. Жақсы. Яғни бұл жерде біз іштің бұлшық еттерін жақсылап сезуіміз керек. Яғни барлық омыртқамыз, яғни толығымен жұмыс жасайды бұл жерде. Мойын омыртқасы, кеуде, бел барлығы іске қосылады. Жақсы, аяқтаймыз. Келесі, аяқтың, яғни белдің аяқтың бұлшық еттеріне көшеміз. Жаңағы позицияға қайтадан қайтып келеміз. Осы позициядан, яғни аяқты алдыға қарай көтереміз де, айналдырамыз. Қайтадан орнын алып келеміз. Яғни әрбір аяққа 10-10-нан жасасақ жеткілікті. Яғни осы позицияны ұстауға тырысамыз. Терең дем аламыз. Бұл бізде, яғни жамбас бұлшық еттерін дайындауға, аяқтың бұлшық еттерін шынықтыруға көмектеседі. Яғни асықпаймыз, дем аламыз. Енді келесі сол аяққа жұмыс жасаймыз. Бұл жерде, яғни ең бастысы осы жамбас бұлшық еттерін және де осы жамбасты айналдыру өте маңызды. Жақсы, тағы да қайталаймыз. Неғұрлым жоғары көтеріп, яғни соғұрлым жоғары айналдырамыз. Жақсы, келесі. Бізде сіздің осы кезде бірнеше жаттығу жасағаннан кейін демалуыңыз, яғни жиілеп кетуі мүмкін. Сол себепті оны тұрақтандыру үшін мынандай жаттығу жасауға болады. Яғни
жоғары қарай көтеріліміз де. Толығымен, демалып, бірнеше рет жасаймыз осылай. Максимал түрде созыламыз, аяқты көтереміз. Және де қолды босатамыз. Және тағы да бір рет көтереміз. Босатамыз. Жақсы, осымен біздің жаттығымыз аяқталды. Шынығып жүріңіздер, денсаулықтарыңыз мықты болсын, барлығыңызға сәтті күн болсын. Сау болыңыздар. Ақсөйлеп осы біздің Сарыарқаның сайын даласына бір көз салсаң, көзің тоймайды орасымен, ә? Табиғаты кең, тамаша. Оның рас енді еркеш, иә. Енді бірақ енді өзім мемлекеттің біраз қалаларында болдым. Мемлекеттің енді өзіміздің Қазақстанның. Жаңа Алматы бар. Алматының өзі мысалы талай композитор, ақындардың шығармаларына арқау болған. Сонда да болдым. Жаңа өзіміздің Астанада да болдым. Бірақ сонда да Қарағанды маған ерекше ыстық болып тұрады. Бізде еркеш жаңағы ыстық дегеннен шығады. Әлі күнге дейін есімде, әкемнің осы жастық шағында түскен фотосуретті тауып алдым. Ол бұрынғы жаңағы біздің валют транзит ғимаратының алдында өзінің бауырымен түскен екен. Араға тура 25 жыл салып, мен бауырыммен тура сол ғимараттың алдында түстім. Енді мен үшін Қарағанды десе, бірден сол ғимарат көз алдыма елестейді. Енді сен үшін де бір ыстық көше немесе ғимарат бар шығар, енді Алматыдан да керемет деп айтып тұрсың Қарағанды. Иә, мен үшін ерекше монумент бар. Ол осы орталық саябақтың ортасындағы кеншілер даңқы монументі. Бала кезде сол екі айбынды азаматқа қарап, осы адамның қолынан келмейтін жоқ қой деп бір таң қалып, тамсанып қарайтын. Тамаша, олай болса, балалық шағының естелігіне айналған монумент туралы бізде сюжетімізде бар. Құрметті көрермен, бірге тамашалайық. Кеншілер даңқы мүсінінің мемориалы кеншілерге, металлургтерге Қарағанды, теміртау құрылысшыларына олардың қайсар және шынайы қажырлы еңбегінің құрметіне арналған. Еңбек даңқының ұраны саналатын бұл монумент тек шахтерлар еңбегінің ұраны ғана емес, сондай-ақ бауырлас екі қазақ пен орыс ұлт өкілдерінің көмір қабатын жоғарыға ортақ күшімен көтерген терең ұлтаралық мәні де қарастырылған. Сүйікті қаламыздың кеншілер астанасы екенін айғақтап тұратын бірден-бір монумент жайлы облыстық тарихи мәдени мұраны сақтау орталығының қызметкерлері тоқталып өтті. Жаңа көне ескерткіштері біз Қарағанды қаласы құрылғаннан бері, осы жылдан бері 1900 ең алғаш салынған ескерткіштердің бірі мынау шахтерлер даңқы дейміз ғой монументі. Өздеріңіз орталық саябақтың алдында орналасқан, яғни бұл ескерткіштің негізі 1947 жылы қаланған болатын. Қарағанды көмір алабы 2 миллион тонна көмірді өндіріп рекорд жаңартқанның құрметіне қойылған бұл мүсін қойылмас бұрын кеңес және партиялық жетекшілер атақты шахтерлермен, оның ішінде атаңызға айналған шахтер Түсіп Күзембаевпен ақылдасуды ұйғарады. Содан кейін 1969 жылы монументтің үздік жобасы бойынша бүкілодақтық байқау жарияланады. Байқауда 11 үміткердің үлгісі сынға түседі. Солардың ішінде Минск, Свердловск, Алматы қалаларынан шыққан мүсіншілер де болған. Мүсінші билік ұсынған жоба жеңіске жетеді. Биылық мүсінді атақты мүсінші Меркуловтың Мәскеудегі шеберханасында бір жыл бойы жасайды. Монументтің құймалары және олардың орнатудың өзінде бірнеше жыл кеткен. Тек 1974 жылы шахтер даңқы монументі Қарағанды қаласының алаңынан бой көтеріп, сол кезден бері қала көркіне көрік қосуда. Қарағанды өзі Қарағандының атына сай қара көмір шығатын жер ғой. Сондықтан осы шахтерлеріміздің белгісі деп ойлаймын, осы шахтаның арқасында көкпеп тұрмыз ғой Қарағанды. Біздің қаламыз кеншілер қаласы. Біздің менің жолдасым кенші болған, қазір пенсияда. Кеншілер маңызды, балаларымызға, ұрпақтарымызға білсін. Бұл постаментті қойғанда как раз анау соғыс біткен. Соғыс біткен кезінде осы жерден көмір алды ғой. Содан кейін солдаттың обелиск дегенде сондай туыпты. Осындайды кеп қойған. Кеншілер даңқы монументі мүсінінің салмағы 20 тоннаны құрайды. Оны дайындау үшін үлгілерді және құйма кезіндегі шығындарды есепке алғанда 30 тонна қола жұмсалған. Монумент шахтерлар көңілінен шыққан. Арада қанша уақыт өтсе де кеншілер үшін дәл осы монументтен асып түсетін ескерткіш әлі де қойылған жоқ. Еркеш, енді айып етпе, жеке басыңа байланысты бір сұрақ қояйыншы. Сен өзі қашан үйленесің? Жоспарда бар ма? Сенде бас демей, құлақ демей сұрақты төтесіне бірақ қояды екенсің. Енді бұйырған күні үйленеміз ғой.
Өзіміздің жартымызды тауып жатсақ. Өзіңше. Енді мен осы таңғы салқынмен шығып кетсем бе деп отырмын деп әзілдеймін бе? Дұрыс болады, дұрыс болады. Жақсы, құрметті көрермен. Негізі біз осылай бұйырған күнде әзілдеп жүрген кезде басқа адамдар отбасын құрып өз бақыттарын тауып жатыр. Мәселен, 2022 жылдың қорытындысы бойынша 128 мың адам өз некелерін заңдастырған көрінеді. Десе де, бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 8,4%-ға аз дейді мамандар. Жалпы егемендік алғалы бері шаңырақ көтеру арта түскен, ал 2013 жылы өз некелерін заңдастырған 447 жұп тіркелген. Осылайша бұл әзірге Қазақстан тарихындағы ең жоғары көрсеткіш болып табылады. Былайша айтқанда 168 мың адам ғой. Тамаша, Еркеш. Жалпы бізде осы неке қию залында болған түрлі қызықты оқиғалар мен қызықты деректер жиналған сюжетіміз бар екен. Бірге тамашалайық. Бүгіннен бастап сіздер заңды түрде ерлі зайыптыларсыздар. Екі жарты бір бүтін болу жолында жасалған еңбектер мен батыл істер жетерлік. Екінші сынарын арнап жазылған жырдастандар да тарих беттерінде сайрап тұр. Есте жоқ ескі заманда сүйгеннің жүрегін жаулап, өмірлік жар ету үшін біраз жерді аралап, өз батылдығын, ер жүректігін дәлелдеу шарт еді. Қазір шаруа мүлде басқа. Көрші жатқан елді жауламасаң да құжатнамасы көп ахат бөлімін жаулау маңызды. Мәселен, 2022 жылы қалалық аймақта 66,5%, яғни 85 мың адам өз некелерін рәсімдесе, ауылдық аймақта 33,5%, яғни 43 мың адам тіркелген. Статистика жүгінетін болсақ, 22 жылы біздің некеге біреу өтініші 1421 өтініш берілсе, қазіргі кезде біздің 23 жылы 1-ші 90-да бізде некеге беру өтініші 220 азаматтар өтініштер берді. Енді қазіргі уақытта көбінесе өтініштер адамдар азаматтық некеде тұрғанды қолайлы болғандықтан азаматтық некеде тұрады. Бас маманның айтуынша, некені заңдастыру барысында көбісі ырымын жасап ақ көйлекке кетін көрінеді. Десе де, қазақ отбасылары ұлттық киімді жөн көретінде айтып қалды. Жалпы бұл жерде ешқандай заңдылық немесе қатып қалған қағида жоқ. Көңіліңіздің қошы нені дұрыс көрсе, соны істесеңіз болады. Жалпы некені заңдастыру барысында көптеген қызық оқиғалар орын алатынын айтпаса да белгілі. Кейбіреулері сүйікті ойыншықтарына үйленіп жатса, енді бірі үй жануарларын жар етіп алып жатады. Естімеген елде көп демекші, біздің елде мұндай некелер тіркелмесе де, мына бір қызық оқиға орын алған көрінеді. Бір кездерде, например, қалыңдық келіп күтіп тұрады. Бір осы биылғы жылы бір сондай қызық оқиға болды. Біз некені электронды түрде берген азамат Астанадан келу керек болған. Қалыңдық соны 5 сағат тосып, өзінің некеге ресми түрде тіркелді. 5 сағат тосып отырды қыз жігіт 5 сағат келген жоқ Астанадан. Ал бүгін өз некелерін дәл осы Қарағандыда екі шет елдік азамат қидырды. Жан-Пьер және Анастасия. Екеуі достарының тойында танысқан көрінеді. Анастасияға бір көргеннен ғашық болған Жан-Пьер арада 6 ай өткен соң сөз салған. Анастасияның айтуынша, Қарағандыға атасы үшін келген екен. Себебі некелерін дәл осы жерде заңдастыру Олжан үшін өте маңызды болған. Десе де, алдағы уақытта Жан-Пьердің айтуынша Ливан мемлекетінде тұратын көрінеді. I get married here in Kazakhstan. Біз Қазақстанда орналасқан Қарағанды қаласында өз некемізді қидық. Бұл мен үшін өте маңызды. Жалпы қазақ халқы мен қазақ елінің қонақжайлылығына рахмет айтқым келеді. Себебі сіздердің мемлекеттеріңіз сондай тамаша. Алдағы уақытта тағы да келеміз деген ойдамын. Рахмет бәріңізге. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2023 жылдың 1-ші шілдесінен бастап азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімі халыққа қызмет көрсету орталығына өтеді деген бұйрығы шыққан болатын. Сонда алдағы уақытта некені рәсімдеу үшін қайда барған жөн? Корпорацияға көшкендіктен біздің біріншіден халық оны дұрыс түсінбей жатыр. Біздің тек қана бұрын мемлекеттік қызметкер болсақ, енді біздің статусымыз алынады да, біз акционерні, енді корпорацияға көшкендіктен, бірақ неке осы қалпында қалады деп ойлаймын. Өйткенде сонда кісілер айтып отыр, ой, біз очередьқа тұрамыз ба, сондағы жаңа не олай емес. Біз өз орнымызда қаламыз осы жерде, барлық услуганың бәрі неден халыққа қызмет беру орталығы арқылы түседі, ол қызметтердің түрін біз орындай береміз арқарата. Ат өзгергенмен зат өзгермейді. Не де болса, енді ғана шаңырақ көтеріп жатқан жас жұбайларға бақыт тілеп, махаббаттарыңыз баянды болсын дейміз.
Еркеғали, сен бізде енді домбыраның құлағын тойнайтын адамсың ғой. Енді осыста сенен осы домбыраны шертуді үйреніп алсам ба деп жүрмін. Қалай қарайсың маған? Үйретіп жіберсең. Жалпы ниетің жақсы, бірақ сен мен тыңдамайтын сияқтысың сен. Бұл не үшін? Енді менде бір бала кезгі арманым бар. Дүйім жұрттың алдына, енді дүйім жұрт дегенде өзіміз жиналғанда ғой, отбасылыққа отырыстарда қолыма домбыраны алып, ауылға да сүгір айы келді деп жырлатып баяғы менің арманым болатын. Енді нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген сөз бар ғой. Сен байқасаң, домбырасыз айта беретін сияқтысың. Бірақ енді 6000 жылдық тарихы бар бұл көне аспаптың, 6 күнде үйрене салатын нәрсе емес. Жалпы көне шумер тілінде бұны кішкене садақ деп аударады екен. Содан болар иә, оның одан шыққан кез келген жыр адамның жүрегіне садақтың оғындай қадалады деп білдірген шығар енді. Иә, бірақ домбыра жайлы айта берсек ақпарат бітпейді. Енді біз домбыраны осылай деп өзімізше сипаттасақ, кішкентай бүлдіршіндеріміз домбыраны қалай елестетеді екен? Бірге тамашалайық. Мен бұлай ойнайды. Олар бұлай-бұлай істеп ойнайды. Сопақса болады, домалақ болады, үш пірісті болады, төрт пірісті болады, бес пірісті болады, алты пірісті болады. Сегіз дұрысты болады. Мен оны мен ойналамаймын, мен оны мен қолданамаймын. Нандай болады. Мен оны мен ойнай алмаймын, қақ оның даусы маған ұнайды. Мен ол затпен былай тартам. Менің атам алпиет, олмен мен ойнаймын. Олда әдемі үн шығады. Мен оны мен ойнай аламын, мен батын өлен айта аламын. Мен адамдар ән айтады. Менің мағам соңымен ойнай. Асу әжем, қасы әжем, аңсағам, сағынысым, сар ойманданым самсағам, әке болып жүргенімде ұмытып. Әлі күнге екене келіне саған. Дұрын-дұрын. Ол қазақтың ұлттық аспабы. Тойып алда мен ойнайым, осын маған ақса бер. Дұрын-дұрын-дұрын. Сонымен ойнаса мен тыңдап жақсы көрем. Сағат неше болды? Шашқа жазылып қой көреді. Сен, Еркеғали, кәдімдей алдын ала дайындаласың, шаш алдыруға бара жатқан кезде ертерек кетесің әйтеуір ылғи. Әрине, барған кезде кезек деген толып тұрады. Алдын ала электронды түрде жазылып қоймасаң, немесе хабарласып үлгермейсің. Ешкім алдына да түсіп кете алмайсың. Сен, келушілер соншалықты көп болса, демек табысты бизнес көзі болып тұр ғой бұл дегеніміз. Жалпы өзіңе де кейін үйреніп алса болады. Кәсіп жақсы деп қой. Өзің бір саудаласып болсаң да. Енді жалпы қазір ұлға болсын, қызға болсын игере беретін мамандық, бұл кәсіп түрінде жақсы шынымен де табыс табуға да болады. Тамаша, олай болса біздің құрметті көрермендерімізге осы нені саланы, мамандықты жалпы қыр-сырын үйрететін біздің тұрақты маманымыз бар. Олай болса назарларыңыз экранда болсын. Аман болса басым қайта өсер шашым деп жүре беретін адам аз қазір. Соңғы жылдары кең таралып келе жатқан ерлер шаштаразына, яғни заманауи тілмен айтқанда барбер шоптарға қазір қаршадай бала да, ақыл тоқтатқан ағалар да жиі барады. Ақжол Мұхтардың шаш алу қызметіне әртүрлі жас шамасындағы түрлі саланың адамдары жүгінеді екен. Қазіргі таңда бізде ересектермен қатар кішкентай балаларды қабылдаймыз. 7 жастан бастап жасөспірімдер де, және де тек қана жастар емес, бізде қате ұғым қалыптасқан ғой, осы барбершоп салып, барбершопқа баратын көбінесе жастар жағы деп. Қазір үлкендерде ол сапаны біліп келіп жатқан жайы бар. Және де мынау клиенттің қазіргі бір 60% дерлік
өнерпаздар келет бізге. Мысалға 300-ден астам тұрақты клиентіміз бар десек, оның ішінде енді келімді кетімді адамдарды есептемегенде өнерпаздар жағы, оның ішінде той саласында қызмет етіп жүрген, одан кейін спорт жағында жүрген ағаларымыз бар. Олардың келу себебі, өйткені бұл қазір әлеуметтік желінің дамыған заманы ғой. Жарнамалау арқылы бір адам жарнамаласа, ол жер бір адам арқылы 10 шақты адам келеді. Сондықтан да ол жағы қолайлы болып тұр әлеуметтік желі. Шаштаразға алдын ала жазылу да қазір мәдениеттің бір түріне жатады. Хабарласып ертерек ескертпесең, бәрінен құр қалуың мүмкін. Қазіргі записқа да ерте жазылуды, қазір жоспарлауды да үйреніп келе жатыр негізі. Бізде болсан 2 жыл бұрын запис дегенді қатты түсіне қоймайтын елдер. Бізде қалай өзі шашқа келсек, дәл қазір алғызу керек, тура сол моментінде кіру керек болып тұрады да. Қазір енді түсініп келе жатыр. Жаңа барбершоптарда клиенттердің қалауына қарай тек қана шаш алу емес, бет тазалау, сақал мұрт алу, тағы сол сияқты бірнеше қосымша қызметтер де бар. Бір күнде 10 адам, негізі орташа есеппен алғанда 10 адамға өзі уақыт жеткілікті 1 сағаттан деп есептегенде. Енді білмеймін, әр мастер әр түрлі жұмыс істейді ғой. Мүмкін біреу ерте бастап кешке дейін істейді ма, енді әр түрлі. Бірақ дегенмен орташа есеппен күніне 10 адамды алуға болады. Оның ішінде енді арасында мысалы тойға баратын адамдар бар. Укладкаға да жазылып жатады. Бір сағаттың ішінде жай ғана ол шаш алуған емес. Сіздің келіп укладка шашыңызды қиып, және әрлеп укладкаңызды жасап кетуіңізге болады. Және де бұл жерде бет тазалау тоға да болады. Чистка лица дейді бізде, скраппен, черный маска. Соның бәрі осының ішіне кіреді. Бүгінге шаштараз туралы ақпараттар жеткілікті түрде қамтылған сияқты. Сәттілік болсын. Иә, бұл әлемнің әрін келтіріп жұмыр жерге нұрын шашқан күн екені рас. Күн ұясынан көтерілген бұл күні тағы да қандай қызықты оқиғалар болған екен. Олай болса ретімен баяндайық. Бүгін әлемнің көптеген елінде дүниежүзілік баспасөз бостандығы күні аталып өтіледі. Мерекенің негізі 1993 жылдың 20 желтоқсанындағы Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының шешімімен қабылданған. Осы мейрамда халықаралық қауымдастық ең алдымен кәсіби міндетін атқару кезінде қаза тапқан бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерін еске алады. Бұл күні журналистер, бірлестіктер мен қоғамдық ұйымдар қоғам мен биліктің назарын бұқаралық ақпарат құралдарындағы сөз бостандығы проблемасына аударуға бағытталған шаралар ұйымдастырады. Сонымен қатар бүгін спамның туған күні. Интернет қолданушылары үшін спам деген ұғым жақсы таныс. Нақтырақ айтсақ, бұл электронды поштаңызға күнбе-күн түсіп жататын көптеген қажетсіз хабарламалар. Кейде олар қауіпті болуы да ықтимал. Спамның негізін қалаушы ДЭК компаниясы 1978 жылы 3 мамырда өз клиенттеріне 400 спам хабарлағаны таратқан екен. Осылайша жаңа өнім мини-компьютерлерді жарнамалық болыпты. Сонда бұл мерекені қалай тойлайды дейтін шығарсыз. Әлбетте жұрт спамды келемеждейтін әзіл қалжыңдар айтып, желі қолданушылары оларға қарсы күресу үшін күлкілі әдістер ойлап табады. Әлемдік жаңалықтардан бірер ақпарат. 1902 жылдың дәл осы күнінде ақшта атақты Pepsi компаниясының негізі қаланды. Ал 1966 жылы Лондонның Times газеті жаңа форматта жарық көрді. Бірінші бетінде жаңалықтар басылған. Times газетінің аты бүгінде бүкіл әлемге әйгілі, әлі де сұранысын жоғалтпаған баспа. Осы датада Қазақстандағы елеулі оқиғалар легіне де тоқталсақ, 1995 жылы Батыс Қазақстан Құмкөл мұнай құбыры жұмыс істей бастады. Бұл оқиға да тәуелсіз еліміз үшін өте маңызды. 2002 жылы осы күні Каспий теңізінің солтүстік бөлігін бөлу бойынша Қазақстан мен Ресей арасындағы келісім хаттамасына қол қойылды. Шекара бөлісу де жауапты маңызды іс. Мәдениет, өнер, білім, спорт саласы үшін де бұл күн олжалы болды. Мәселен, 2016 жылы Ілияс Есенберлиннің атақты көшпенділер трилогиясының алғашқы 2 томы «Алмас қылыш» және «Жан талас» чех тіліне аударылды. Кітап чехиялық оқырмандардан қызығушылығын арттырған бірден бір шығарма болды.
2017 жылы Name A Star Life Америкалық жобасы арқылы Димаштың бір топ жанкелері Андромеда галактикасының жұлдызын сатып алып, оған Димаш Құдайберген деген ат берді. Сондай олар бұл жұлдызды Space Service INS тізіміне енгізді. Аталмыш тізім SSI-дың мәңгілік ғарыштық мұрағатында сақталатын болды. Қазақтың Димашы осылайша тағы бір мәрте елмерейін асқақтатып тастады. Спорттағы мақтанышымыз Геннадий Головкин болса, осы күні жанкелерін тағы да қуантты. 2018 жылы Халықаралық бокс федерациясы жекпе-жек алдындағы баспасөз мәслихатында қазақстандық боксшы Геннадий Головкинге ерекше сыйлық жасады. IBF титулына 3 рет қорғап шыққаны үшін бокс ұйымы Головкинге сыйлық ретінде чемпион жүздігін табыстады. 3 мамырдағы елеулі қызықты және тарихи оқиғалар тізбегіне қысқаша шолу болса, бүгінгі күндеріңізде сәттілікке тосын сыйға толы болсын, құрметті көрермен. Ой, ақсөйле кеше қызық болды ғой деп әңгіме кіріп отырсаң да, кеше көршілеріміздің мысығы талдың жоғары жағына шығып кетті, сосын терезеден қарасам, құтқарушылар шақырып, сол мысықты түсіріп апты енді, бірақ енді кішкентай мысық. Өзі қызық, соны бала кезімізде бізде де, енді біз ауылда тұрдық қой. Неге үйдегі мысық көбінеке бізде талға мініп кететінде мияулап соның үстінде тұратын. Соны мен жылайым, бірақ көкеге жылаймыз. Көке, ананы түсіріңіз жалп пенші, мысық жа мияулап жатыр деп. Сонда көкем айтатын, мысық өзі мінген жерге өзі түсе алады ол жерден. Мазаламандар, тиіспендер өзі түседі деп. Сонда бір қызық болған рас. Сонда әдейісі итін алып тұр ғой. Сонда кейде ойлаймын да, түлкіден кейінгі осы ең айлакер жануар мысық па деп. Иә, құрметті көрермен, осы айлакер жануарлардың қызықтарын бірге қызықтайық. Күнімізді таңғы жаттығумен бастап, біраз сергіп денемізді қоректендіріп алдық, ал енді үлкен істерге аттансақ болады.
Ақсөле, сенің ерте тұрғаның өзі бір жеңіс қой біз үшін. Ойнап айтам, ал құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Езулеріңізге күлкі сыйлап, көңілдеріңізді көтере алдық деген ойдамыз. Қош, сау болыңыздар.